Дөңгеленген дүние тоқтаусыз дамып жатыр. Технология қарыштады, соған сай адамзаттың да ойлауы, пайым түсінігі санасы өзгеруде. Мың құбылған заман ағымына біздің бүгінгі жас ұрпақ дайын ба? Елдің ертеңі болатын жастарды кім тәрбиелеп жатыр? Буын арасындағы байланыс қандай? Бүгін осыны саралап көрейік. Армысыз көрермен, эфирде безбен ақпараттық сараптамалық хабары. Кез келген елдің болашағын білгін келсе, жастарына қара депті бір данышпан. Рас сөз, сізде келсерсіз. Ал бұл ойды құптап жөн көрсек, бүгін ұрпаққа қарап елдің ертеңін қалай болжаймыз? Иә, қазіргі жастар білімді, жаңашыл, позитивті, жаңалыққа жаны құмар, технологияның тілін жақсы меңгерген, ойын ашық айтып, еркін жүріп тұрады. Бүгінгінің балалары бәрін іштен біліп туған дегенді де көп айтатынымыз да содан шығар. Бұғалыққа көнбейтін бұл буынға имену, иілу жат. Бодандық дегенді тарихтан оқып, болмаса ата әжесінің аузынан ғана естіген азат ойлы ұрпақтың илеуге көндікпеуі де заңдылық сияқты. Десек те, мағжан сенген жастардың арасында маған берілген мүмкіндік деп еркіндікті ессіздікпен шатыстырып, әй дегенді ауыр қабылдап, тәйт дегенді таяқ деп түсінетіндері де жоқ емес. Ондайда Шерхан Мұртазаның демократия деген жүгенсіздік емес деген ойға оралады. Жақында ғана Алматы қаласындағы мектептің бірінде қайғылы оқиға болды. Етегі желпілдеген, белдемше киген ұл бала үлкендер ұрысқан соң өзіне өзі қол жұмсады. Осы тұста ересектер мен жастар арасы алшақтап кеткен анық көрінді. Балмаскарадқа сайқымазақ, мыстан, батыр болып киініп тойлаған буын, бүгінгілердің Харри Поттер, Супермен болып киінген түсінбейтін күйге жетті. Балалардың кейіпкерлерін біз қабылдай алмаймыз. Ал олар енді қанша қинасаң да алпамыс батыр болып кешке бармайды. Жастар мәселесі мен тәрбиесі қозғалғанда сан алуан пікір туындайды. Кереғарлық қай заманда да болған. Сократ пен Платон, Руссо мен Кант та жастар жайлы жиі ой қозғады. Абай да қорқамын ғой кейінгі жас баладан деген. Ал Жұмабаев мен жастарға сенемін деп болашағына зор үміт арта қарады. Буын алмасқан сайын жаңа көзқарас, ұғым, түсінік қалыптасады. Әке мен баланы, аға мен інені, шеше мен қыздың ойы бір жерден шықпай жататыны содан. Әр 30 жылда бір ұрпақ жаңарады. Біз тәуелсіздік алғаннан бер бір ұрпақ жаңаратын уақыт келді. Осы кезеңде әртүрлі ұрпақтар кеңестік идеологияны көріп, сіңіріп үлгерген ұрпақтар да өмір сүріп жатыр. Тәуелсіздік алғаннан кейін дүниеге келген ұрпақтар да өмір сүріп жатыр. Олардың қоғамдағы болып жатқан оқиғаларға қатынасы түрліше. Осындай көзқарас қайшылығы жуырда ғана қайғылы оқиғамен аяқталды. Совет заманында Балмаскарадта сайқымазақ, жалмауыз кемпір, мушкетер болып киінген буынның өкілдері мектептегі күзгі балға Харри Поттердағы кейіпкердің юбкасын киіп келген баланы түсінбеді. Ұстаздан басталған әңгіме психологта, одан кейін үйде жалғасқан көрінеді. Ақырында Назарбаев зияткерлік мектебінің 8-ші сынып оқушысы 11-ші қабаттан секіріп көз жұмды. Белдемше киген соң куратор ашуланып, сен жігітсің, юбка кимеуің керек деп айқайлаған екен. Бұл менің оның сыныптастарынан естігенім. Кейін оны психологқа апарған. Қазір барлығы психологқа жабылып жатыр. Бірақ ол не кесең де хақың бар. Бірақ оған мектепте тыйым салынған деген. Достарының айтуынша ата-анасы қатал кісілер. Мектептегі жағдай мен үйіндегі мәселе жанжалға ұласқан сыңайлы. Соңы суицидке жетті. Қайғылы оқиғаға қатысты полиция өзіне қол жұмсауға итермелеу деген күдікпен қылмыстық кодекстің 105-ші бабы бойынша іс қозғаған. Ал марқұм болған оқушының достары зияткерлік мектептің алдында тұтастай белдемше киіп наразылық шарасын өткізді. Жасөспірімдер мектеп әкімшілігі балалардың жеке пікірін тұншықтырмасын дегенді де айтты. Ұлдар шаш өсірмеуі тиіс, тырнақтарын алып жүруі керек деген көзқарастарын тықпаламасын деген талаптарын қойды. Жас буынның бұл әрекеті біреуге еркіндік аңсау, біреуге еркелік болып көрінді. Буынаралық қақтығыс бұрыннан бері жалғасып келе жатыр. Болған, бар, бола береді. Қазіргі буынның ойлауы, жалпы шешімді қабылдауы ол мүлде бөлек. Өйткені олар басқа буын, саналарында шекара жоқ. Құлдық сананы көрмеген. Сондықтан да олардың қарсылығы біз ойлағаннан тез. Төрт сөз айтсаңыз, бесіншісінде сіз уже қарсылықты күтіңіз. Сондықтан олар тез ашуланады, тез эмоцияға беріледі.
Ондай болу керек. Балалардың белдемше киіп қарсылық өткізгені үлкендерді қақ жарды. Әлеуметтік желеде жақ-жақ болып шарпысты. Көбі қазақ баласының бұлай жүргені дұрыс емес, бұзылып кетеді деп жатты. Белдемше деген қарсылық символы ғана екенін ешкімнің ерегісі келмеді. Мәселен, саботаж деген ұғым бар. Осының түп төркіні кәдімгі кебіс деген сөзден шыққан. Жұмыс берушінің шартына көнбеген еңбеккерлер ағаш кебіспен еден тарсылдатып отырып алатын болған. Немесе станоктардың көмейіне сол аяқ киімді тығып тоқтатып тастаған. Содан барып саботаж деген халықаралық термин пайда болды. Қазіргі балалардың көз қарасы өзгерген. Өздерінің пікірлерін білдіреді. Апай мен сені келіспеймін деп. Балалар бол жайды. Болашақтағы өмірге өздерінің пікірлерін білдіреді. Ленин ата, біз ұлан деп әндететін октябрят, пионер, комсомол дегендер келмеске кетті. Сонымен бірге оларға арналған мерекелер де құрдымға жөнелді. Ал орнын ештеңемен толтыра алмадық. Балаларға рухани қызық тауып бермедік. Содан барып мектептерді әуле валентиндер мен хэллоуиндер жаулады. Балалар бет аузын қара түске бояп, өздеріне ғана белгілі әлемде мәз болып жүреді. Ал ересектер доғарыңдар, әйтпесе деп кіжінгеннен аса алмай жүр. Мұның ежелгі келттердің мерекесі екенін, кейін христиандардың діни мерекесіне айналғанын, ішінде от жанған құбыжық асқабақ Джектің шамы деп аталатынын, оның жаны не тозақ, не жұмаққа кіре алмай екі ортада қалғанын түсіндіруге көптің өресі жетпеді. Тіпті ұрпағымызға мойын бұруға уақыт таппай қалған кездеріміз көп екені де ақиқат. Ал белдемше мәселесіне қайта оралсақ, тағы да өзіміз жазықты болып шығамыз. Сахнаны әйел киімімен жаулап алған аға аталарының елге танымал болғанына бала қызықпай ма? Соларға өзіміз жамырай күліп, жыпырлай шапалақ соғып жатамыз. Үлкен сахнада рұқсаты бар дүниені неге балаға тыйым салуымыз керек? Түндеп тұрса адамыңыздар, немене бәле? Қызықсыздар да қыз таппай атқан жоғымыз, тауып атырмыз. Сіңліңіз ба? Сіңлің ғой? Сіздің анаңыз екен деп. Тұра тұрыңызшы. Атак, біздің де сүйреттік папшыму Қазақстаны үлі тұр. Аэропорт, жеті вокзал. Міне осылай, біз өзіміз қызық көрген дүниеге ұрпақ еліктесе ұрсамыз. Өзімізде жүйелі көзқарас, қоғамдық ұстаным жоқ. Ал бала санасы соның бәрін сіңіре береді. 2000-нан бер қарайға туылған ұрпақтарды біз Z ұрпақтар немесе Альфа ұрпақтар дейміз. Бұларды digital immigrants, өйткені жаңағы смартфон ұрпақтар дейміз. Қоршаған орта болып жатқан өзгерістер қоғамдағы барлығын олар визуалды жаңа қозғалыс смартфон көмегімен көріп отырады, соған қатынасын білдіріп отырады. Өз тарапынан айтатын болсам, маман ретінде қазіргі жастар көбінесе еліктегіш келеді, қоғамда болып жатқан жаңалықтарды тез бойына сіңіріп алып жатады. Әрине, бұл бір жағынан жақсы шығар, бір жағынан кемшілік тұстары да бар, себебі олар көп жағдайда ой елегінен өткізбей, барлық нәрсені бірдей сіңіреді. Оның ішінде дұрысы да бар, бұрысы да бар. Соның ішінде бұрыс тұстарын байқап жатырмыз өзімізде. Тәртіп бұзушылық та болып жатыр. Жыл сайын Қазақстанда 2500-нан аса жасөспірім қылмыс жасайды. Ондайда жастар қатыгез болып барады деп шулаймыз. Ал сол қатыгездікті насихаттайтын түрлі екінші сортты фильмдер экранды жаулағанда әке-шешенің өзі аузынан су аға отырып көргенін ұмыттық. Ұрпағымызға не дұрыс фильм, не мультфильм ұсына алмадық. Қолымыздан келгені көпіртіп ақыл айту болды. Ал үлгісіз ақыл адамды тез қажытады, мезетеді. Қай ел, қай кезең болмасын жастар қоғамның қозғаушы күші бола алады. Тек ашуын ақылға жеңдіре білуі керек. Әйтпесе онсыз да сыздап тұрған бітеу жараның бетін ашып жіберуге, алақан сысып отырған жау жетеді. Айрандай ұйыған ортаңның ойранын шығаруға, бүлініп кеткеніңді, сүрініп кеткеніңді тілеп отыр. Бақ таратып желі үстіне жариялап жатқаннан кейін оқушы юбкасының жыры ЮНЕСКО-ның көлемінде өтетін шаралардан да зор болып қоғамдық резонанс тудырды. Бір баланың белдемшесінен экономика мен тілдің, саясат пен діннің мәселесін тарқатып үлгергендер, орайы келді дедіме оранып жүруді мектепке тағы тықпалап, арабтың хиджабын ала жүгірді. Үкілі бөрік пен сырмалы тақиядан қашқан тақуалар, гүлдей нәзік, күндей нұрлы бүлдіршіннің басындағы ақ пантигін жұлып тұмшалап тастауға соншалықты неге құмар? Біздің айтпағымыз имандылықтан қашу емес, өз ұлтының кейпінде саналы ұрпақтың болашаққа қадам басуы еді. Әйтпесе, Құдайдың үйі тұрмақ қорасы болмаған қазақ айдалада малдың соңында жүріп те жаратқанның жүрегінен шығарған емес.
Зияткерлік мектептегі жағдайдан соң бір топ адам ер балалар мектепте белдемше кисе, неге қыздарға хиджаб киюге болмайды деген мәселе көтерді. Білім ордасында діни рәсімдегі киім-кешекпен жүру керек деген сөз бірінші мәрте қозғалып отырған жоқ. Оның үстіне дін мемлекеттен бөлек деген ұғым бар. Біз зайырлы елміз. Қазақстан мектептерінде ешбір дін насихатталмайды. Әр оқушы өзінің діни киіммен жүрер болса, мектеп іші қандай ала-құла болатынын елестете де алмайсың. Біздің қазақтың ешбір салты, дәстүрі, ырым, тыйымы, ешқайсысы шариғатқа қайшы келмейді. Қайшы келмейді. Өкінішке орай, қайсы бір білгіштер бүткіл қазақтың салт дәстүрін, әдет құрыпын, бәрін 25 пайғамбардан таратып, кітап жазыпты. Мінекей халықты алдау деген, қазаққа қиянат жасау дегеннің әй бір түрі осы мінекей. Қазақ қыз баланы бұға ұстаған, белі бесіктен шықпаған, балиғат жасына толмаған қыз баланы тұмшалау қаншалықты дұрыс. Бұл негізінен баланың емес, ата-ананың қалауы ғой. Кейбір түсіндегі бөлек жандар ерте жастан бауыр еті баласының балалығын ұрлап жатқандай. Қазақ ұғымында қыз да, ұл да бір мүшелге дейін періште саналады. Тек осыдан кейін ғана қыз балаға жолы жіңішке екенін апа жеңгелері мықтап ұқтырып, тәрбиесін мықтап қадағалайды. Келін атанғанда ғана тақиясын шешіп сәукеле киеді, орамал тағады. Қазақ қызының шолпысының сыңғыры сан мың жырға арқау болған. Қазақ қызының күлкісі сан мың әнге айналған. Бұл біздің мәдениет, дәстүр еді. Рас. Түріктер қандасымыз, арабтар діндесіміз. Бірақ олардың өз мәдениет, салт-дәстүрі бар. Біздегі адасу осыдан шығып жатқандай. Бұл жуырда ғана билікке келген Талибан қозғалысының жауынгерлері. Бағалық шақтары теледидар мен радио харам деп ұрандатқан партия күшіне мінген уақытқа дөп келген. Дін қорға, сен шахидсің дегеннен басқа ерте кестімеген, бала болып ойнамаған, ойыншығы автомат пен тапанша болған. Ауғанстаннан ақш әскері шыққаннан кейін тәліптерге билік дейді, саясаткерлер еміліп, іске кірісіп кетті. Ал еңгезердей жауынгерлер болса, ел аралап жоғалтқан бағалығын іздеп жүр. Қорқынышты көрініс, қазаққа бұндайдың керегі жоқ. Демократиялық, зайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекет деп қалыптастыруына байланысты мектеп формасына түрлі конвенциялардың діні киім элементтерін енгізуге жол берілмейді. Негізі әр мектепте өзінің жаңағы мектептің ережесі бар. Сол ережеге сәйкес балалардың жаңағы бір-бірінен қалай айтады, социальный, әлеуметтік статустары бірдей болу үшін еркін түрде жаңағы міндетті мектеп формасы емес, ерікті түрде киім, бірақ сол классикалық түрде киім. Кез келген ұлттың қорғаны салт-дәстүрі, үлкенге елген кіші, ердің жолын кеспеген келіншек, әке мен ананы ардақтаған ұл, ақсақалға бағынған ауыл, жеті атаға жетпей біріне бірі қыз бермеген ағайындық қазақты мыңдаған жылдар бойы сақтап келді. Біз мектептегі балаға осыны ұқтыра алмай келеміз. Бұл ұрпақтың сырттан үлгі іздеуіне себепші боларлық жағдай. Кеңес одағы бізге коммунист ата мен комсомол әке тәрбиелеп берді. Оларға сіңген идеяда ұлтта құдай да жоқ еді. Тек ауылдағы шүйкедей қариялар жасырына наурыз көже таратып, құда туыстықтың салт жоралғысын жасасып жүріп, болмысымызды сақтап қалды. Ал қазір тәуелсіз елміз, ешкім жолымызды байлап жатқан жоқ. Бірақ ұрпақтар арасындағы байланыс жіңішкеріп барады. Сақалы қауғадай ұлына, мойнына крест таққан қызына тәйттей алмаған ата-ана қаншама. Рас, діни наным сенімде бостандық бар, заңмен қарастырылған. Тек сол бостандық шаңырақтың берекетін алмайтындай болса ғана құнды. Әңгіме кейіпкерден шықты ғой. Жас балаларға тәуелсіздік жылдары не сапалы кітап, не анимациялық фильм ұсынылмадық. Сондықтан өзгенің кітаби қаһарманын зор көретін буын қалыптасты. Мысалы, оқулыққа еніп кеткен арақ ішіп, темекі шегетін қамбар батыр кімге тұлға болмақ? Оны қай балаңа үлгі етерсің? 30 демесек те соңғы 20 жылда мектепке арналған кітаптардан күй кетті. Бала түгілі ата-ана ұқпайтын жағдайға жетті. Әр баспа өзіне ұнаған әдіскердің кітабын шығарып, оны жас буынға тықпалады. Жыл сайын шығатын мұқабасы жылтыр, парағы үлкен, жаңа буын оқулықтары 2-3 буынды дүбәрай етті. Мектеп бағдарламасының ауырлығы баланың омыртқасын иген сөмкесінің салмағындай. Ұстаз қажып, оқушы қашып, ал ата-ананың миы ашып жүр. Мұғалімге бір, шешеге бір, қосымшаға беретін ұстазға екі жәутеңдеп бала кітаптан бас көтеретін мұрсат ала алмады. Ал дер кезінде ойнап, ішкі энергиясын сыртқа шығармаған бала ашушаң, шыртетпе болып кетеді. Ішкі қарсылық та, егесі де осындайдан туындайды.
Тәуелсіз Қазақстан тарихында білім саласын 13 министр басқарды. Әрқайсысы қазақ баласын білімге жарытамын деп келіп, өзінше реформа жүргізді. Жаңартылған реформа мен жаңа буын оқулығы деп қайта-қайта басылған түрлі кітаптан көз ашпадық. Ақыры оқулық іші аталаға айналғанын көз көрді. Бір сабақты балаға түсіндіру үшін ұстаз, атана, қосымша мұғалімі бар түгел жабылатын болдық. Бірақ не бала, не өзіміз сол сабақтан түк ұқпай тараймыз. Мемлекеттік тілді сіңіруі тиіс қазақ тілінің өзі биология, астрономия, анатомия сапырылысқан белгісіз бір қойыспақ пән болды. Ахмет Байтұрсынұлының әліппесін сауат ашу деген сапасыз кітапқа алмастырып, енді ғана әріп таныған баламызға 15 жасында босанған Луиза Хейдің мотивациялық өлеңдерін жаттаттық. Порфирий Ивановты преттік. Оқулық жазудың системасы дұрыс емес болған кезде, оны қанша тыраштанса да түзетілмейді. Оқулық жазудың системасы дұрысталған күні түзелуі мүмкін. Ниет бар, серпін бар, бірақ жүйені сындыруға ешкімнің шамасы келмейді. Оқулық жазу тікелей білім академиясының жұмысы болу керек. Оқулық жазу автордың бірінші жұмысы болу керек. Ол үшін білім академиясына үлкен құзырет беріп, білім академиясының бір ғанаты болып оқулық орталығы, бір ғанаты болып ұлттық бірыңғай тестті орталығы келіп, білім академиясында кемінде 2000-2500 адам жұмыс істейтін үлкен мекемеге айналу керек. Сол жерде оқулық жазумен үлкен комиссия айналысу керек, ал баспа ол тек қана басып шығару жұмысымен айналысу керек. Баспа оқулық жазу жұмысымен айналысады екен, онда ешқашан сапалы оқулық шықпайды. Қазақстанда ең көп реформа жасалған сала білім. Мұхтар Әуезов қашанда халық пен халықты, адам мен адамды теңестіретін нәрсе білім ғана деген еді. Бұл сөзден ұлттың болашағы тікелей осы салаға байланысты екенін анық байқауға болады. Алайда біз білім жүйесін жүйелей алмай келеміз. Бес баспа, бес түрлі кітап шығарып, бір мектеп Атамұра мен бір мектеп Алматы кітаппен оқып, білім берудегі бір ізділіктен жаңылдық. Бұл саланы ұстаған әр басшы өзінше новатор болып келді. Әйтеуір жүйені жаңарта берді. Шетелдіктер бұлай жасапты, біз де осыны көрейік деп, ана тілінде әзер сөйлеп отырған баланың аузына үш тілді тықпаладық. Жапондықтар секілді қатал да қатаң жүйені енгізіп, сол бағытта білім жүйесін дамытуды әлі меңгере алмай келеміз. Еуропадан, батыстан, шығыстан деп, әр елдің бір дүниесін қазақстандық оқу жүйесіне тықпалаймыз. Әр ұлттың өзінің реформасы болу керек. Мына шетел жақтан алу керек жоқ. Өзіміздің рухани байлығымызға сай неғып өзіміз реформирование жасамаймыз. Шет мемлекеттен алдық көп нәрсе, мысалы біздің балаларға кері әсер беріп отыр ғой. Ал егер біз өзіміздің тәрбиемізді берсек, бұрынғы ата-бабамыздың қалған рухани байлығына бәрін сусындатып айтсақ, балалар соны сіңіріп алмай ма? Күләш Шамшидинова келгенде ғана білім жүйесінің беті бері қарады. Әліппеден ажыраған қазақ баласының қараңғылыққа батып бара жатқанын байқаған министр Ахаң кітабын қайтаруға күш салды. Ол істі қазіргі министр Асқар Аймағамбетов аяқтап, биыл әліппе оралды. Бірақ министр түйсінетін тағы бір тұс бар. Кітап саласын бизнеске айналдырған ғалымдар қазақ сөзін бүлдірді. Соңғы 20 жылда мектепте оқыған балалардың бірі қыркүйек, бірі қыркүйек деп, бірі алма ағашы деп бөлек, екіншісі алмағаш деп бірге жазып, миы ашып жүр. Ойы басқа ғалымдардың қолында балалар ойыншыққа айналмасын десе, Аймағамбетов мырза бір ғана жолды ұстанғаны жөн. Білім саласындағы тағы бір елеулі өзгеріс мұғалімдердің дәрежесінің өсуі. Әр партияның қолжаулығы болып, әкімдері аула сыпыртып қоятын ұстаздар қауымы президент Қасым Жомарт Тоқаевтың реформасынан кейін еңсе тіктеп қалды. Айлықтары да, ел алдындағы дәрежесі де көтерілді. Сол қауым ендігі баланың жүрегін жараламай сабақ беру тәсілдерін қолға алған. Олар үлкен өзгеріс бағалау жүйесінде дейді. Алғашқы жаңашылдықта тосырқай қарағандарын жасырмайды. Дегенмен уақыт өте келе тиімділігін түсіндік дейді. Менің ойымша бүгінгі бағалау жүйесі дұрыс сияқты. Өйткені бұнда балдық жүйемен бағаланады да, және екіншіден бұрана сабақ сайын баға қойып жатпайсына оқушыға бір төмен баға алып қалса, көңіл күйі түсіп, өзін бір сонда қолайсыз сезінетін. Қазіргі жағдайда барлығына бірдей талап қойылады, сол бойынша бал қойылады. Енді олар өздеріне қойылатын балды дескриптор бойынша болғандықтан әділ болып отырады ғой бәрібір. Соған қарап өздері ұмтылыс жасайды.
бірденгейден екінші денгейге көшуге балын көтеруге. Қазір Қазақстанда 3,5 миллиондай оқушы бар. Олардың 70 мыңға жуығы конкурспен қабылдайтын мамандандырылған мектептерде оқиды. Яғни елдегі оқушылардың бар болғаны 2% арнаулы мектепте білім алып жатыр. Бірақ осының өзі балалар арасында бәсеке туғызуда. Менің балам кімнен кем деп елдің бәрі баласын жай орта мектептен алып кетіп, білім инновация лицейі, Назарбаев зияткерлік мектебі сынды елдегі 131 мамандандырылған білім беру мекемесінің біріне бергенді жөн санайды. Балаға жақсы білім беру, жақсы болашақ қала ол әрбір ата-ананың арманы, міндеті шығар. Сол себепті әрбір ата-ана әрине өз баласына тек қана жақсысын қалайды ғой. Сол себепті жақсы оқу орнында оқыса екен, жақсы жаңағындай мұғалімдерден дәріс алса екен дейді. Енді баласының қабілеті келіп тұрса, сондай арнайы жаңағы дарынды балаларды оқытатын мектепке неге бермеске? Осының өзі парадокс. Егер білім саласы толық жетілсе, Қазақстандағы кез келген мектеп арнайы білім ошақтарымен бәсекеге түсе алар еді. Кейде баланы арнаулы мектепте оқыту қаншалықты дұрыс деген ой да келеді. Әрине, білімді тереңдетілген түрде алғаны дұрыс. Бірақ бала өміріне әсер етер бір жайт бар. Бұл әке-шешесінен ерте жырақтауы. Қаршадайынан сырт кеткен бала мен ата-ана бір-бірінен алшақтап кетуі мүмкін. Бір жағынан қарасаң, бұл ешкімге жалтақтамайтын индивидтер тәрбиелеген. Дегенге жақсы. Екінші жағынан қазақы көзбен қарасаң бауырмалдық деген ұғым сүйілатындай. Байқайсыздар ма? Соңғы уақытта бақ пен желінің беті қатыгездік пен қылмысқа толып кетті. Тығылып отырып ойнайтын интернет ойындарындағы кейіпкерге еліктеп, мектепке қару ұстап келген жасөспірімдердің қатыгездігі жайлы оқығанда азап ойын қаза болады. Компьютер мен телефоннан баланы аулақ ұстауға әке мен шешенің шамасы келмей барады. Қолындағы қалтафонды тартып алсаң, қаршадай балдырғанының өзі қара жерді тепкілеп қиғылық салады. Осы жыламасыншы деп қайта ұстатамыз. Осының бәрі жаһандану деген дүниенің бір көрінісі. Оған ұлттық ұстаным мен тәрбие ғана төтеп бере алушы еді. Әттең, осы жағына оқытушы түгілі ата-ананың өзі шорқақ. Көбіне уақыт қайдан деп қол жаямыз. Ұрпағыңды ұйытатын 5 минут таппасаң, болашақта зар илеп өтуің мүмкін екенін ұмыттық. Директорға қарасақ, елдегі қылмыстың 57% жастары сайды екен, олардың арасында 14 жастан енді асқандары да бар. Қазақ ұрпағының көп болғанын, әрі оның тамыры ұлтпен бірге біте қайнасып бір болғанын қалайды. Баласының жадына жастайынан халқының мәдениетін, әдебиетін, дәстүрі мен салтын сіңіріп өсірген. Есті жоқ ескі замандарда хаттанып, қалам ұстамай-ақ, қазақ сұлу сөздермен ағынын әспеттеп, батырын дәріптеп ұрпағының таңдайына тәтті жырғып салып беріп отырған еді. Онысы ұлтының уызына жармаған ұрпақ ертең жұртының қамын жемейтін болып өсетін білгендігі. Қазір сол қалымымыздан ажырап бара жатқандаймыз. Бүгінгі қоғам кешегісін түгендеп жатқан жоқ. Әсілінде қазақтай тектілік сақтап, дүниенің сырын дәл ұққан халық жоқ. Тарихын тегін білмейтін ұрпақ өсіп жетіліп шықты. Өңкей бір шұбар тілді, езбе, ақпағыла, бесігін сыйламайтын, бесіктен безінген. Қазір қарасаңыз біздің осы бір мәдени болмысымыз рухани көмескіленіп, мүлде басқа бір мәдениетті көшіруші рухани құлға айналдық. Тәрбие мен білім туралы сөз айтсақ, көбіне жапон халқын мысалға алып жатамыз. Бала тәрбиесінде олардың бізбен өзара ұқсастықтары өте көп. Айырмашылығы сөз бен істе болып тұр. Ұлттық құндылықтарын ұрпақтың зердесіне тоқып, санасына сіңіру жолында жапон ерінбейді, тәртіпке де мықты. Жапон баласы үшін жазаның ең үлкені жалғыз қалу. Отбасы мүшелерінен жырақ бөлмеде бір өзі отырудан асқан азап болмайтынын сәби күнінен санасына сіңіреді. Мұны көріп өскен бала ертең қоғамнан, отбасынан алыстамау үшін адам болуға барын салады емес пе? Ал әдебиетін қарапайым ойын арқылы ғана дәріптеп отыр. Ес білетін баласынан ересегіне дейін ойнайтын Ута Гарута деп аталатын ойындар бар. Шарты 100 ақынның жырын жатқа білуіңіз керек. Осы арқылы жастарының қабілеті мен тәрбиесін шыңдап, рухын өсіреді. Біз түрлі бағдарлама ойлап тауып, миллиард шашып ойнап жатырмыз. Ұлттық тәрбие ұлттың болашағы екені естен шықты. Патриоттық тәрбие дегенде біз алаш арыстарының ұранындай болған ұлтқа қызмет ету білімнен емес мінезден деген сөздеріне жиі ораламыз. Ал сол мінезді тәрбиелеуге, баланың отаншыл болып өсу үшін орта қалыптастыруға мемлекеттік саясат биігінен қарадық па? Міне біздің депутаттық сауалымыздың өзегі де осы.
Тәрбие тамыры ұлттық рухани құндылықтармен, отаншыл сезіммен суарылған балағына, ертең мемлекеттің қауіпсіздігіне, тәуелсіздігіне алаңдайтын, отанының болашағы үшін жауапкершілікті мойнына ала білетін азамат болып өседі. Бір ақсақалдың өзі бүтін бір ауылға ақыл айтып, жасында, жасамысында жөнге, тентегін тезге салып жіберетін қазақы тәрбие қазір тасырқап тұр. Әженің аузындағы ырым мен тыйымнан тәлім алып, қыз бой түзеп, ибана үйренетін еді. Әкеге қарап, ей дейтін, шешеге сөйлеп, сен дейтінді шығарды. Ол ұстазы Ахмет Байтұрсынұлы, ұлыңды ұлша тәрбиелесең, ұл болады, құлша тәрбиелесең, құл болады дейді. Бүгінгі ұрпақты тәрбиелеп жатқан теледидар әке, телефон шеше. Солар тілін қалай безейді, солай сөйлейді. Бабадан қалған мол мұраны отқа жағып, интернетте өсіп жатқан ұл мен қызға тек дей алмай атана отыр. Бұл тақырыптары қарай студия қонағымен бірге талқылап көрейік. Таныс болыңыздар. Көксу ауданы Мұқаншы орта мектебінің психологы Ақбаян Асқарқызы. Ақбаян ханым, қош келдіңіз. Балалардың, жастардың бүгінгі өзгеше ойлауы, қоғамға сыймауы немен байланысты? Әлде оларды қоғам сыйдырмай ма? Қоғамдық ортаға үлкен қарқынмен тұлға деген ұғым кіріп келе жатыр. Әрбір жеткіншек бала бұқаралық ақпараттар бетін ашқан болса, баланың ол тұлға екені айғалап айтылып жатыр. Сен тұлғасын, мен сенің бойыңда ішкі эгоң бар, өз ойыңды ашық айт деген ұрандар баланың қоғамдық ортада девиантты қылық жасауына үлкен септік тигізіп жатыр. Девиантты қылық дегеніміз қоғам нормаларына сай емес әрекетті жеткіншекте және де үлкен адамдардың жасауы. Ең бірінші баланың физиологиялық денсаулығымен психологиялық денсаулығы қатар әрі сау жүру үшін әрбір ана баланы тактильдік қарым-қатынасты үзбей күніне 9 рет құшақтап, оған мен сені жақсы көрем. Қандай жағдай болса да мен сені қабылдаймын, мен сені түсінемін және де қолдаймын деген сөздерді күнделікті айтып отыру керек. Үлкен буын мен жаңа буынның арасында қайшылық неге көп? Бұған не себеп? Үлкен буын ол қазіргі жастар біздің жас кезіміздегі заман талабына сай жүріп жатқан жоқ. Олар өздерін ашық ұстайды, ойларын тікелей жеткізеді, үлкендерге тіл қайтарады, жауап қайтарады дейді. Ал жастар болатын болсақ, үлкендер өздерінің жас кезіндегі заман талаптарын бізге иландырады. Солай өмір сүр, біз сияқты бол деп айтқанымен, біз олардың замандарына сай өмір сүретін болсақ, қазіргі 21-ші ғасырдың қоғам талаптарына сай болмай қаламыз. Үлкендердің қазіргі жастарға өздерінің шеберлік навыктарын үйреткенімен қазіргі қоғам талабына үлкендерді сай болуы керек. Қазақ қоғамында ұрпақ тәрбиесінде нені ескермедік? Жыныстық тәрбиені ескермеді. Жыныстық тәрбиені ескермеді. Жыныстық тәрбие деген кездегі айтылатынымыз ол баланыңна қазір акселерация өте қатты жүріп жатыр. Акселерация дегеніміз баланың 8-9 жастан ерте жыныстық жетілуі. 8-9 жастағы баланы қазақ қоғамы ойын баласы далада топыраққа аунап доп теуіп ойнайды десе, ол бала ол кезде өзінің дауысы жуандау, немесе дауысы жіңішкеріп, дене бітімі өзгеріп, гармондар ойнап, баланың мінезі өзгерген байқамайды. Бала не оңға, не солға жүгірерін білмейді. Атанаға айтқан болса, айтана тек қана қой деп ұрсады, одан қалса қол көтереді, одан қалса айғалап балаға психологиялық зорлық-зомбылық көрсетеді. Егер де қазақ қоғамында балаға жыныстық тәрбие берілсе, яғни сенің бойында өзгерістер болады, ол өзгерістерді сен қорқынышсыз қабылда, сені түсінеді және де саған көмек береді. Оған арнайы мектеп медбикесі бар, арнайы мектеп психологы бар, сынып жетекші бар, атанаң бар деп балаға ұсыныс айтылса, түсіндірме жұмыстары, пояснительная беседа жүргізілсе баламен, онда бала өзін өзі түсінеді. Барлық қоғамда жүріп жатқан жағдай ол баланың өзін өзі түсінбеуі және де ата-ананың дұрыс көңіл бөлмеуінен. Енді не істемек керек? Психологиялық сауаттылықты арттыру керек. Ата-анамен, баламен, мектеппен үштік одақ бұзылмай, үнемі жүйелі жұмыс жүргізілсе, сонда біздің жас буынымыз да сау, үлкен буынымыз да бақытты болады деп айтқым келеді. Студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап бергеніңіз үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Таныған жерде өзің, танымаған жерде шапаның сыйлы дейді қазақ. Жер бетінде қанша ел болса, кімнің кім екенін айшықтап, қай ұлт екенін тілінен, түрінен бөлек,
сырт киімнен де қарап танып тұрамыз. Кавказдың папахысы, қырғыздың айыр қалпағы, үндінің сарыйы өзбектің ала шапанын көрген жердақ келген жерінен хабар беріп тұрады. Ал қазақтың ұлттық киімі той думанда иыққа тиетін экспонатқа айналды. Балаң түгіл өзің кимейсің. Қазан айының ортасында президент Қасым-Жомарт Тоқаев мырза Моңғолияның сыртқы істер министрі Батмунух Батсетсекті қабылдады. Белін шарт буып, Моңғолдың ұлттық киімі мен мемлекеттік мәселені шешуге келген Батсетсекке қызыға да қызғана да қарамаған жан қалмаған шығар. Ұлттың мәдениетін сүйу, киім киюден басталатын биліктен бұқараға дейін сабақ қылды. Киім десек, оқалы шапан, оюлы камзол қазақта да толып тұр. Бірақ үкілі кәмшат, бүрмелі көйлек әннің мәтінінде ғана қалды. Ақын Арман Бердалиннің мына өлеңі соның нақ дәлелі. Осыны ойлап, шақшабас болды шарадай, барамыз ұлт боп балынан безген арадай, саптама етік сандықтың жатып түбінде жаулығың қалды, шаң сүртуге де жарамай, наурыз келсе шапанын шалдар іздейді, жаңа жыл келсе маскасын киген баладай. Заман өзгереді, адам өзгереді. Өркениет басында тұрғандар өзгеге үлгі болады. Осыдан 2000 жыл бұрын көшпенділер әлемге шалбар мен үзеңгіні болат кездікті тарту етіп еді. Тұтас Еуропа соны үлгіге алды, сән етті. Тез жиналатын, құрылатын қазақ үйде аңызға айналды. Осы күні түсіріліп жатқан Троя секілді фильмдердегі шатырлардың біздің үйге ұқсайтыны соның ықпалы. Ғасырлар өтсе де ұмытылмай келеді. Рады то, что говорят о вас. Что ваша мать бессмертная богиня. Көшпенділердің қасқыр, түлкі шіктері орта ғасырларда да сәннен қалмады. Славян князьдары шығыс ұсталарының қолынан шыққан дулыға тәждерді кейді. Бертін келе көшпенділер көш соңында қалды. Еуропада қару жарақ, техника дамыды. Париктер пайда болды. Киімнің өзіндік үлгілерін тікті. Ресей патшасы Петрдің мұжықтардың сақалын балтамен ғырып, жирен шаштарын ақ париктің астына жасыратыны сол өркенетке ұмтылу еді. Ол тек парикте емес, соғыс тактикасын, қару мен кеме құрылысын білімді де көшіріп әкелді. Мемлекетті ірі империяға айналдырды. Бұдан кімнің өркениеті озық, соның киімі де, дәстүрі де үлгі деген ұғым туады. Қазір көшеде қазақша киінген адам көрсек, не концерттен келе жатырмысың деп сұрайтын жағдайға жеттік. Бұған жай ғана киім деп қарау бекер, бұл мәдениеттер қақтығысы. Қазақ киімі кәдеге жарамай қалса, біздің мәдениетіміз жеңілгені. Бай бағланға қазақы шапан жапсаң, ескінің сарқыншағы деп қарайды. Ал Гуччи, Шанель, Прада, Диор, Версачиге миллиондап ақы төлеуге әзір. Шотландықтардың ұлттық белдемшесінің жастар арасында сән болып жүргені де содан. Жастар өздерінің ойында, бойында ашық көрсеткенді ұнатады. Соны ерлік деп санайды. Қыздардың қазіргі заманғы киіп жүрген киімдері кіндігіне дейін ашып, етек жеңі жиналмай жүргендеріне көзіміз үйреніп баратыр, үйреншік нәрсе болып бара жатыр. Киім деген өзі негізі мағынасы да сол киіндіру ғой адамды. Соның мағынасы кетіп бара жатыр. Еуропа қазір бізден өндірісте де өрлеуде де озып тұр. Озық, ал озыққа ұмтылу жастардың бәріне тән қасиет. Мысалы біздің Димаш қазақы шапанмен шырқап беріп еді, күллі әлемнің жастары дай-дай-дайлап сала берді. Джеки Чанның өзі қазақы шапанды қысылмай-ақ киіп алды. Мәселен, америкалық Лейб Штраустың 19-шы ғасырда шатырға арналған брезент матадан тігілген шалбарлары бізде бүгінге дейін тренд. Қазақта да қатты матадан тігілген сырма шалбарлар бар емес пе? Бірақ біз америкалықтар сынды жұмысшы шалбарын әлемдік брендке айналдыра алмадық. Сиыршы ковбойдың етігі мен сабан қалпағы да сұмдық жарнамаланып талайлар жабысты. Бұл адамға деген көзқарасты байқатады. Қазаққа қойшы, бақташы десең күпәйкесі түтеленген, аяғындағы керзісі ақжемденген, күн кемірген адам елестейді. Әрине, мұндайда басқаның ковбойы идеал болады. Ұлттық бренд деген сөз ол біздің мына жерімізде. Ол қайдан шығады? Баланы 5 жасынан кейін тәрбиелеген ол не жай? 5 жасқа дейін тәрбиелеу керек. Мен өзімнің өз басымнан айта кетейін. Мен әжемнің қолында өстім. Бір 3-4 жасымда сол ойымда қалып қапты. Ана әжемнің тігіп берген камзолы өмір бойы менің есімде қалып қалды да. Неге екенін білмеймін, ұлттық киімдерді бір киігінге ұлттық ою өзіміздің ана ою арқылы бізде
шұқыр ойын зерделе білген ғой халық. Сол көз алдында қалды. Қазір Корей сериалдары, фильмдері, техникасы трендте. Содан барып біздің жас буын корейлік стилді ұната бастады. Соларға ұқсап киінеді, олдар кекілін бір көзге түсіріп, қыздай сызылған жігіттерге, қыздар қылдай бикештерге еліктейді. Үлкендерге бұл жағыда ұнай бермейді. Бұл да буындар арасындағы тартыстың бір себебі. Әскерге барған, ауылдағы ағалардан тәрбие алған әке сызылған ұлға жекіп шыға келеді. Бала баланың ісі шала деп бекер айтпайды. Баланы тайт дейтін әке болмаса, тек дейтін ана болмаса, ол бала талай нәрсені білдірмей ма? Біз мың жерден өзге ұлттың дәстүрін осы бес саусақтай керемет қып орындайық, ол бәрібір саған жұғысты болмайды. Өйткені сенің қаныңда тегінде жоқ, ол сенің ата бабаңда жоқ, ол сенікі емес. 90 ауыз сөздің тобықтай түйініне келсек, қазақ баласы қазаққа ұқсау үшін қазақ мемлекеті әлем алдында эталон болуы керек. Өзгелерден озық болып, басқалар өнер біліміне бас исе ғана өз ұрпағың тарихыңа, мәдениетіңе мойын бұрады. Және бір мәселе, қазақ киімі өміршең болсын десе, ересектер өздері үлгі болуы керек. Ұлттық киімді өлтірмейік деп барын салып жатқан қолөнершілер әзірге бар. Жасыратыны жоқ, қазір біз батыс пен Еуропа стиліне еліктейміз. Содан болар ұлттық құндылығымыздан ажырап бара жатқандаймыз. Бұған дәлел күнделікті көрінісіміз. Кезінде дала қазағы киіміне қарап, адамның дәрежесін кім екенін білген. Қазір кимешек киген әжелерді тек атаулы күндерде ғана көреміз. Сатушылар соңғы бірнеше жылда жастардың ұлттық киімге қызыға бастағанын байқадық дейді. Бірі тымақ, бірі бешпен талады екен. Содан кейін үйленген жастар бейне фильм түсіру үшін сатып алады. Той үстінде өздерінің қазақ екенін экраннан көрсету үшін ғана. Жалпы әлем елдері жаһандану заманында өз бастауына қайта оралып жатыр. Бізге де ұлттық құндылығымызды жоғалтпау үшін ертерек қамдану керек. Тек тойда, ұлттық мәдени шараларда ғана емес, осындай ұлттық нақыштағы киімдерімізді күнделікті киетін болсақ, ұтылмасымыз да, ұмытылмасымыз да анық. Ұрпақ ұлттың болашағы, келешекке бағыт алған көшіміз салтанатты болсын десек, салиқалы ұл саналы қыздар белейік, сапалы қазақ көп болсын. Сау болыңыздар.